Армысыздар, ассалаумағалейкум, здравствуйте, гуддай, нихау, мараба, гамарджоба, гуддин тах, сайын, Достар, сіздермен бірге қарапайым қазақтың YouTube каналы, дәл қазір каналға тіркелеміз. Ал бүгінгі видеода үлкен эксперимент, шындық немесе өтірік. Көбісіңіз білесіздер, киноларда, шетелдік, Голливуд киноларында машинаның багына атқан кезде машина жарылады. Осы шын ба, қалай ойлайсыңдар? Шын болса комментария жазып кетіңдер, өтірік болса да комментария жазып кетіңдер. Ал бізге осы күшті эксперимент тексеру көмектесетін арнайы операция күшті. Давай, уақыт созбай, сен каналға тіркел, лайк басып кет, ал мен бензин құя бастаймын. Осыдан искра болып, енді логично жанып кетер. Енді кейбір киноларда пистолетпен атып жарады, немесе автомат, немесе винчестер. Біреулер просто спичкамен жарып жарады былай қарай. Сондықтан да ойлан жазыңыздар, енді пистолеттен жарылу мүмкін емес сияқты. Мыналармен ойланып көруге болады. Көрейік ал. Ең бастысы қауіпсіздік шараларын сақтау керек. Тапаншамен жұмыс істегеніңізде ешқайда бұрмай, магазин саламыз. Ал достар, бастаймыз онда. Ат. Жанбады? Жанбады. Как раз кинодағында бензин ағып жатыр. Келесі автоматпен атып көреміз. Әрине ол жарылған жоқ. Бензин бар ақты, бірақ бензинге де аттық, ештеңе болған жоқ. Көреміз ал. Оқ тиген, мына жақтан тескен, қараңыздар. Мынада тескен винчестер, пистолетке тескен. Ал достар, қараңыздар, жерге де атып көрдік, шоқ та шықты, мынаған да аттық, қараңыздар. Тесіп өтті. Значит, кинодағы, Голливуд киносы болсын, шетелдік киносы болсын, баққа пистолетпен немесе басқа оружиемен ату, бұл миф, өтірік саналады. Ал достар, каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, сіздермен бірге болған Бектұрсын. Тоқта. Қарапайым қазақсың, соншама адам күтіп отыр. Бак, ят болды ғой. Еще не пистолетпен. Давай, достар, уровеньді көтерейік. Машина және одан мықтырақ. Ал достар, бұл уже басқа әңгіме, басқа деңгей. Қалай қарайсыңдар? Осы қарулармен машина жарылмаса, кинодағы точно өтірік қой. Ал енді шынымен сұрақ, комментарий жазып өтіңіздер. Осындай қарумен атсақ, көлік жарылама. Көлігімізде дайын. Машинада дайын, енді бірақ қымбат машина емес, Урус Lamborghini. Бірақ жаруға болатын машина. Енді кинодағы барынша шын деп ойлайық деп, шансы көбейтейін деп жатырмын. Енді жарылама. Бастаймыз алында. Если готов, по готовности огонь. Автомат болмады, шықты. Өсіру керек. Рэмбо. Кеттік па? Бір. Қолым кеп қалды. GoPro шашып жедім, GoPro-ны, кеп кетті ма? Ё-майы, GoPro кетіп қалды. Нормально. Жарылмады, достар, ешқандай. Прикиньте. Тиген ба, нормально тұр ғой, әзірге жарылмады, достар, тағы да бір өтірік таптым. Киноларда болады ғой. Отырып алады да, тарс деген өтірік кесіп кетеді. Машинаның ең қауіпсіз жерлері
негізі қауіпсіздіктер көп болмайды. Ол осында мына дөңгелектің нелер дисклар ұстайды. Сосын мына жақта мотор мен дөңгелектің ең қорғанатын жерлері. Атыс болған жағдайда осы екі жерде қорғансақ, бізге оқ тимейді. Қалған жерде оқ өтіп кете береді. Положение тығылып атқан кезде отырып атуға болады. Мына жоғарыдан үстен или жанынан. Мына жақтан или мына жақтан. Болмаған жағдайда артпен жатуға болады. Аяқты тіреп, аяқтан жұмыс істеу. Сеңе танымай қалдыңдар ма? Бұл қарапайым қазақ елінен арнайы операция күштерінің киімдері. Ал көреміз алында. Огонь. Болмады мынау достар. Киноның бәрі өтірік па немене? Келесі мынау ойынды. Киноларда мына мен точно жаратын. Тек қана машина емес, барлығын жаратын. Көреміз. Осымен жарылмаса болмайды ол. Огонь. Жібер. Болмайды мынау. Короче, былай істейміз. Профессионалдар атсын. Жігіттер, кеттік. Басталды. Айыстырма! Оқта! Айда! Ат! Жанды, прикинь. Жанып кетті анау. Зар жоқ. Бірақ жарылмады. Жанады екен, сәл-сәл кинодағы ұқсайды екен. Бірақ жарылып кеткен жоқ. Жанып тұрғанда 5-10 минут болды, әлі жарылмады. Жарылмайды да сияқты, өйткені біз ішінде бензин көп құйдық, сол жанып кетті ойнаған пулеметтің есіме. Қазір атам қазақ кезінде былай істеген ғой негізі. Алған, аны көрген, бензинді былай батырған. Бензин алған, былай қойған. Кеттік ал. Болды ғой? Садақ екен ғой керегі. Бірақ кинодағы достар өтірік. Өтірік. Қанша жабылып атса ғана жануы мүмкін, бірақ жарылмайды екен. Бірінші эксперимент кинодағы машинаны атып жарылу миф болды. Және осындай керемет қауіпсіздік үшін арнайы операция күштеріне көп рахмет. Лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Қандай эксперимент жасайық, маған дайректке немесе инстаграмға жіберсеңіздер, қызық кез келген эксперимент жасауға болады. Келесі кезгеше, I love you.